Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз, эфирде күндерек бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Әйгерім Шыңғысқызы. Балаңызда жиі есінен тану, бас ауруы белгілері болып, ұйқы бұзылуының скринингтік диагностикасына өту керек болса, онда Сенім клиникасына келіңіздер. Аталмыш клиникада бұл процедурадан өту ұзақтығы әртүрлі. 2 сағаттық, 3 сағаттық, 6 сағаттық және күнделікті зерттеу жүргізіледі. Зерттеуді тәжірибелі мамандар Бланк Валентина Сергеевна және Кайра Лапина Ақжан Абайқызы нейрон сектор 5 заманауи жабдықтармен жүргізеді. Алдын ала жазылу үшін 41 51 8 702 267 43 93 номерлеріне хабарласыңыздар. 30 мамыр күні сағат 18:30-да Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармония ұжымының қатысуымен Еркемай қайырымдық қорының ұйымдастыруымен Мейірім шуағы атты қайырымдылық кеш өтеді. Көрерменнен жиналған қаржы көмекке зәру Атағұлла Қайсар Аманжолұлының еміне жұмсалады. Қазақстанда 2020 жылдан баста барлық өңірлерге тегін балалардың туристік пойызы жобасын іске қосу жоспарлануда. Бұл жобаны үкіметке мәдениет және спорт министрі ұсынған болатын. Балалар мен жасөспірімдер туризмінде көші-қон ағынның оң серпінін жасау үшін растайтын құжатты ұсынған жағдайда. Kids Go Free қағидаты бойынша балалардың тегін авиамаршруттарын субсидиялау жоспарланып жатыр. Мұндай тәжірибе кең халықаралық тәжірибеге ие және әлемнің көптеген дамыған елдерде, Ұлыбританияда, Таитиде, Скандинавия елдерінде қолданады. Басымдық әлеуметтік осал отбасылардан шыққан балаларға, білім байқауларының жеңімпаздарына үздік оқушыларға беріледі. Құрметті ата-аналар, Рика телеарнасы балаларға арналған тілдарын бағдарламасының жүргізушілеріне іріктеу жариялайды. Іріктеуден 4-16 жас аралығындағы балалар өте алады және міндетті түрде қазақ тілін жетік білуі тиіс. Өтетін уақыты 31 мамыр сағат 11:00-де. Анықтама телефоны 8 747 755 05. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Мәртөк ауданында күн ашық, күндіз 31, түнде 13 градус. Алғадағы температуралық көрсеткіш күндіз 30, түнде 14 градус көрсетеді. Күн бұлтты. Хромтау ауданында да күн бұлтты, термометр бағаны күндіз 28, түнде 12 градус. Батамшада сынап бағанасы күндіз 28, түнде 13 градус. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 32 градус көрсетсе, түнде 16 градус. Ал Ақтөбеде күн ашық, күндіз 31, түнде 13 градус. Сізге Ақтөбе қаласында магниттік резонанстық томографиядан өту қажет пе? Ендеше Сенім клиникасына қоңырау шалып жазылыңыздар. Сенім клиникасында білікті дәрігер Тен Сергей Александрович томографиялық зерттеулерді диагностикалауда мол тәжірибеге ие. Қосымша ақпарат алу үшін 41 51 51 8 702 267 43 93 номерлеріне хабарласыңыздар. Бүгінгі ақпарат легі осында, ертең осы уақытта қайта жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.